Алматының жоғарғы оқу орындарында таңжарық оқулары басталды. Таңжарық жолдаулы алаш идеясын Қытай қазақтарына насихаттап, Оспан Батыр бастаған ұлт-азаттық көтерілістің бастауына түрткі болған ағартушы ақын. Ол қазақ елін Қытай мен Кеңес одағының қызылдары қос бүйірден қысқанда жанұшыра тығырықтан шығар жол іздеді. Ахмет Байтұрсынов, Мағжан Жұмабаев, Міржақып Дулатов сынды алаш көсемдерінің шығармаларымен сусындап қана қоймай, Мұхтар Әуезов, Ілияс Жансүгіровтермен кездескен, кеңескен. Бес жылдай іле Шыңжан газетін басқарған таңжарық жолдаулы Қытай билігінің қазақтарға жүргізген озбыр саясатын отты жырлармен жариялаған. Қазақ әдебиеті, жағрафия, тарих пәндерін арнайы мектепте оқыған ақын 44 жылдық ғұмырының 3-тен 1-ін Қытай түрмесінде өткізген. Сонымен қатар ол түрме әдебиеті дейтін жанрдың бағзыдан бар екенін дәлдеп кеткен. Осы үш жыл осы жерде болып, алаш арыстарымен араласып, қайтып барғаннан кейін таңжарық Қытайда ұлт-азаттық көтерілісін қалай бастау жөнінде сол кездегі Қытайдағы қазақтардың ұлтжанды азаматтарымен сырласып, әрі бір жерде осы көтерілісті бастау жөнінде қолдарын қанға батырып, көтерілісті бастауға келіскен. Қазақтың тәуелсіздігін, қазақтың азаттығын аңсаған, немесе алаш идеясын көксеген ақын болды.